Өскеменде мерейлі отбасы 2024 ұлттық байқауының облыстық кезеңінің жеңімпаздары марапатталды. Бұл бүкіл елдегі отбасыларды біріктіретін бірегей жоба. Себебі бақытты шаңырақ, үлгілі жанұя, ел тірегі. Биыл облыс бойынша ұлттық байқауға ынтымағы жарасқан еңбегі мен еленген 136 отбасы қатысты. Отбасы құндылықтарын дәріптейтін жоба 2013 жылы басталды. Сайысқа өскенің ұрпаққа үлгі болатын жанұялар қатысты. Өңір тұрғындары үшін бұл дәстүрлі көптен күткен өзіндік мерекеге айналды. Шараға облыс әкімінің орынбасары, әйелдер істері және отбасылық демографиялық саясат жөніндегі комиссияның төрағасы Ербол Нұрғалиев қатысып жеңімпаздарды марапаттады. Дәстүрлі шараға өңірге қарасты аудан қалаларда үздік атанған отбасылар шақырылды. Шығыс-Қазақстан облысы бойынша 20 мыңнан астам отбасы қатысты. Осы жылы 136 отбасын тамашаладық. Барлықтары әр салада жұмыс жасайды. Бүгінгі жиынға әр қала мен ауданнан бір-бір отбасы келіп отыр. Өздері мына қала аудандарындағы этаптарының жүлдегерлері болады. Өнегелі отбасының іргесі өзара сыйластық пен ынтымақ болған жерде берік болмақ. Бұл Тарбағатай ауданынан келген Жүрекбаевтар әулетінің бастығы ғидасы. Бұл отбасының шаңырақ көтергеніне 25 жыл болған. Тұңғыштары Әсел Қытай Халық Республикасында жоғарғы оқу орнын тәмамдап, магистр атанса, кенжесі Алматы қаласының жоғарғы оқу орнын бітірген. Отбасының жеңісін қолдауға әулеттің үлкендері келген. Қалай жылдары болу мұны осы МЧС дейді ғой, МЧС. Төтенше жағдайлар комитетінде үлкен жоғары лауазымда жұмыс істеп, содан 2-3 жыл болды, зейнетке шықты. Биылғы мерейлі отбасы ұлттық байқауында облыстан үздіктеп танылған Қыдырхановтар әулеті 4 баланы тәрбиелеп отырған көпке үлгілі отбасы. Жанұя құндылықтарын дәріптейтін жобада жеңімпаз атанған әулеттің тірегі Аслан Қыдырханов, жұбайы Ардақ Абенова мен шаңырақ көтергендеріне 21 жыл болған. Жұбайымыз екеуміз мектепте істейміз. 20 жылдан астам мектептен істеп жүргенімізге өзім көркемеңге сабағынан беремін. Біздің жаңағы бұрынғы ата-бабамыздан келе жатқан қолөнерге деген жақындығымыз бар. Қолөнер шеберлігіне жаңа ағаш, металл өнімдерін өңдеудегі сол жұмысым өзіме ұнайды. Зайсан ауданынан келген Бостаевтар отбасы нағыз адал еңбек пен маңдай тердің қадір қасиетін жете ұғынып, ұрпағының бойына сіңірген. Бүгінде 6 баладан 18 немере сүйіп отырған берекелі отбасы Зайсан ауданының ауыл шаруашылық саласына елеулі үлес қосып жүр. Отбасымызда 4 ұл, 2 қыз баламыз бар. Үлкен отбасымыз енді. Үйдегі өзіміздің шағын кәсіпкерлік тіршілігіміз бар енді өзіміз. Бала шағам бәрі әрқайсысы өз мамандығы бойынша қызметтері бар. Салтанатты шарада отбасыларға алғыс хаттар мен бағалы сыйлықтар табыс етілді. Мерекелік кеш соңы концерттік бағдарламаға ұласты. Қымбат Иманғалиева, Жақсылық Серікбек, Алтай ақпарат.